Америкалық модель Джиджи Хадид жарнама ролигіндегі қысқа шашты жаңа образымен жұртшылықты таң қалдырды. Соңғы кездері өнер жұлдыздары арасында одан бұрымнан бас тартушы жандар жетерлік. Бұл шоу-бизнес өкілдерін дендей бастаған жаңа тренд пе? Әйгілі модель Джиджи Хадид күні кеше аяқ киім брендінің бейнероликіне түскен еді. Алайда жұрт назары сұлудың жарнамалаған дүниесіне емес қысқа шашына ауды. Джиджидің жаңа образы көпшілікті таңғалдырғаны рас. Сырт келбетіне өзгеріс енгізген келесі жұлдыз Сара Джессика Паркер. Актриса ұзын шашқа қарағанда кәрі үлгісін жөн көрген сыңайлы. Ал оған дейін ең алғашқы болып, бұрымынан айрылған Кэти Перримен британдық модель Кара Делевин болатын. Қос сылқымда имидждерінің ауысуына орай әлеуметтік желеде арнайы видеоды жүктеген. Жұлдызды хейр-стилист Балнұр халық арасында қысқа шаштылардың қатары көбейгендігін алға тартады. Қазір жаз, күн ыстық, көбісі қысқа шашты қалайды. Сондықтан бұл тренд деп те айта алмаймын. Ол жұлдыздардың өздерін ойлап шығарып отқан шаш үлгілері. Ал жұлдыздардың бір-бірімен жарыса шаш қидыруын көпшілік назарын өзіне аудартудың қосымша амалы деп санайды ол. Қазіргі таңда жұлдыздарымыздың көбісі елдің назар аудару үшін шашын қысқа етіп, тақыр бас етіп алып тұсап отыр. Отандық шоу-бизнес өкілдерінің ішінде де жеке имиджінде батыл қадамға барғандар жетерлік. Людоға келсек, Людо ол Европа стилінде жүреді. Көбінесе сондықтан шашын қысқа, оған өте жақсы жарасады. Ол еш уақытта қорықпайды шашын басқа түске бояуға. Бүгінде отандық жұлдыздар тізімінде бұрынғы болмысымен салыстырғанда сырт келбетіне күрт өзгеріс енгізушілердің қарасы көп. Сондықтан жуық арада елге елеулердің басым бөлігін қысқа шашпен көрсеңіз таңғалмаңыз.